Армысыздар, эфирде түскі жаңалықтар, студияда Райгүлен Шыбайқызы. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Ақтөбе облысында жұмыс сапарымен болды. Президент инфрақұрылымдық және мәдени әлеуметтік нысандардың жұмысымен танысты. Сондай экономиканың күре тамырына айналған өңірдің өнеркәсіп орындарында аралады. Жұмыс сапарының қорытындысы бойынша Нұрсұлтан Назарбаев Ақтөбенің Астана, Алматы қалаларымен бірдей дамып миллион тұрғынның шаһары болатын мүмкіндікке ие екенін атап өтті. Ақтөбе Қазақстанның ең бір өркендеп өсіп жатқан өңірі. Бұл жерде бұдан да үлкен ғимараттар болады, мәдени ошақтар болады әлі. Халықтың санын көбейтуге әрекет жасап жатырмыз. Бұл жерде мөлтек аудан салынып жатыр, бұл жерден көп құрылыстар жүріп жатыр. Мектептер, балабақшалар, үй салу жұмыстары, ол үшін елге жұмыс беретін өндіріс керек. Ол да салынып жатыр, жаңа зауаттар аралап көрсін. Сондықтан Ақтөбенің болашағы өте үлкен. Төрт жылдың қорабында тұр бұл мектеп қазір. Мына жақтан да газ беріліп жатыр үйлерге. Жақсылық болып жатыр барлық жерде. Еліміздің бәрі солай. Мен құттықтап сіздерді, зор табыс тілеймін. Қазақ телеком акционерлік қоғамы облыстық телекоммуникация дирекциясы бұған дейін ұйымдастырылған акциялардың бірінші кезеңін қорытындылады. Нәтижесінде жеңімпаз атанған абоненттер қызметтер топтамасына тегін қосылып бағалы сыйлықтармен марапатталды. Толығырақ келесі бейнематериалда. Қазақтелеком акционерлік қоғамының облыстық дирекциясы ұйымдастырған тиімді стандарт ТВГ ауыз, қауіпсіз интернет серфинг, шексіз сөйлесулер акциялары мамырдың 17-сі мен 30-шы тамыз аралығында өтті. Осы аралықта абоненттер қызметтер топтамасына тегін қосылып қана қоймай, бағалы сыйлықтар ұтысына да қатысты. Тиімді стандарт ТВГ ауыз акциясының бірінші кезеңінің қорытындысында 3 адам жеңімпаз деп танылып, теледидарларға ие болды. Ал қауіпсіз интернет серфинг бойынша сынақ интернет заманауи 1, заманауи 2 қызмет топтамасына қосылған 1389 абоненттің арасында 2 ноутбук ойнатылса, шексіз сөйлесу акциясының жеңімпаздары GSM телефондарын ұтып алды. Қазақ телеком ұжымына рахметіміз айтамыз. Қуаныштымын. Біздің кеше хабарласты. Сіздер телевизор ұттыңыздар деп. Біздер сені кереметтік біріншісінде. Сіздің артынан тағы да сөйлесіп, анықтап сұрап, жүріп келіп отыр. Рахмет көп көп. Қуаныштымын. Акция жеңімпаздарының қуанышында шек жоқ. Әрқайсысы сандар генераторының көмегімен кездейсоқ анықталған. Ал дирекция телекоммуникация қызметтері қолжетімді болуы үшін жүйелі түрде түрлі шаралар ұйымдастырып, жеңілдіктері ұсынып отырады. Акция қорытындысы бойынша жеңімпаздарды марапаттау дәстүрге айналған. Бүгін 160 абоненттерге сыйлықтар табысталды. Бірінші акция бұл тиімді стандарт ТВ ауыз. Бұл акция бойынша абоненттер ТВ қызметін қосылды, және де 3 теледидар ұтып алды. Екінші акция бізде қауіпсіз интернет серфинг. Осы акция бойынша интернетке қосылған абоненттің ішінде 2 абонент ноутбук алды. Үшінші акция бұл шексіз сөйлесу. Бұл акция бойынша супер телефон топтамасына қосқан 155 абоненттер GSM телефондарын ұтып алды. Жалпы Қазақтелеком акционерлік қоғамының өз абоненттеріне жаңа қызметтер топтамасының шексіз мүмкіндіктерін ұсынады. Оның ішінде жоғары жылдамдықты интернет желісі, IDTV цифрлық телевидениесі, Қазақстан бойынша лимитсіз сөйлесу, Ресейдің қала телефондарына тегін қоңырау шалу секілді қызмет түрлері бар. Ал акцияның екінші кезеңі 1 қыркүйектен 15 желтоқсанға дейін жалғасады. Қорытындысында жеңіске жеткен жеңімпаздарды Керуен Сити орталығында марапаттау жоспарланған. Әнуарбек Мырзатайұлы, Мейіржан Аманжолов, Қазақстан, Ақтөбе. Қазанның 15-сінен Ақтөбеде күзгі жарыс 2017 дәстүрлі спорттық шарасы ұйымдастырылады. Оған салауатты өмір салтын ұстанатын барлық тұрғындар қатыспақ. Спорт серқауымның жас ерекшеліктеріне дене шынықтыру дайындығына ешқандай шектеу қойылмайды. Жарысқа тіркелу World Class клубында және Ақтөбе қаласының дене шынықтыру және спорт бөлімінде жүргізіледі. 18 жасқа толмаған қатысушылар жарысқа тек ата-анасының қадағалауымен ғана қатыса алады. Қымбатты көрермен, біздің жаңалықтарымызды ақтөбе.кз сайты мен әлеуметтік желідегі парақшаларымыздан да оқи жүріңіздер. Әзірге түскен ақпараттар легі осындай, арнамыздан алыстамаңыздар.